қаламыздың әкімінің кубогы, Жайдарман ойындары, бар жанарды жаулаған, бар жастарды жинаған Жайдарманымыз ашық. Кіріңде шам газ, кіріңде шам. Қан тапсыру керек, қан тапсыру керек. Ал енді дәл осы жағдай тек біздің Болатпен. Қасына кіріңдер. Ал есік туралы не айта аламыз? Біле білсеңіздер, 93-ші жылы Есік қаласында су шайып кеткен. Не шайып кеткен дейді? Су шайып кеткен. Бәсе, біраз командалар что-то шайып тұр екен, сол екен ғой. Сен бауырым, Есік деген тарихи қала. Тарихи қала. Бұл жақта деген алтын адам табылған. Табылған. Жігіттер тоқтаңдаршы. Не болды әр шыққан сайын алтын адам табылған. Алтын адам табылғанына 18 жыл болды. Әлі айтып келе жатырмыз. Алтын адамдар былай жатып не істеп кеткен жоқ па? Жігіттер, ойлаңдаршы. Алтын адам бір кезде оянып кетіп сахнаға жүгіріп кетті. Не болды, мен қосып әр ойнасайын десе. Сөз соңында. 25 баланы оқытып, содан тапқан ақшасында өзінің жалғыз баласын оқытатын болашақ ұстаздар. Жеңімпаздар кім болды? 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар. Бізде қатты сөге көрмедіңіздер. Ойынның барысын барлығымыз көрдік. Әділдігінше баға шығардық. 2019 жыл жастар жылы аясында аудан жастарының арасындағы достық қарым-қатынастар нығайту мақсатында Еңбекшіқазақ ауданы жастар ресурстық орталығы және Мәңгілік ел тұғыры қоғамдық қорының ұйымдастыруымен өткізілген Есік тарих мекені атты қала әкімінің кубок Жайдарман ойынында жүлделі 3-ші орынға ие болған Есік гуманитарлық экономикалық колледж студенттер қалашығы. Есік тарих мекені атты қала әкімінің кубок Жайдарман ойында жүлделі 2-ші орынға ие болған Ханзадалар Қаракемер кәсіпорын колледж. Жеңімпаздар сонымен қатар облыстық және Алматы қаласында болған Жайдарман ойындарына жүлде ұтқан Есік тарих мекені атты қала әкімінің кубок Жайдарман ойында жүлделі 1-ші орынға ие болған Абылайхан атындағы орта мектеп марапатталды. Жайдарманымыз тоқтамайды, жалғасады. Ең басты жайдарманшылар сіздерге болашақта сәттілік, әлі маусым болады. Маусымда жақсы шыңдалып, мықты өнер көрсетіп, мына көрерменді қуантайық.